Қазақ тарихындағы болған ана жайлы естідіңіз бе? Қарағанды облысында Алтын Орда дәуірінің ескерткіштеріне зерттеу жұмысы аяқталды. Алғашқы қорытындысы да шығып, болған ана Жошы ханның тікелей ұрпағы екені дәлелденді. Бұл Алтын Орданың 750 жылдығы қарсаңында ашылған айтулы жаңалық дейді ғалымдар. Әріптесім Мерей Мұратханқызы жалғайды. Бұл болған ананың бейнесі. Тарихтағы айтулы тұлғалардың дәл осылай жаңғыртылуы ғалымдарымыздың елеулі жетістігі. Міне, Қарағандыдағы облыстық өлкетану музейінде өткенімізден хабар берер тағы бір бірегей жәдігер пайда болды. Біздің гиперреалист Айдос Есмағамбет деген азамат кәдімгідей жан берді. Бұның әжімдеріне дейін бар. Керемет бір соны ғылымда гиперреализм деп айтады. Бұл кәдімгідей өзіңе тура қарап тұрған сияқты. Қазақстан тарихындағы Алтын Орда дәуірінің маңызы зор. Мемлекет басшысының бастамасымен Қарағанды билігі 2018 жылы ұлытау зерттеу бағдарламасын қолға алды. Қазба жұмыстары жүргізілген 4 кесенеде Алаша хан, Жошы ханмен қатар болған анада жатыр. Оның мәні бар. Біз жағы археологиялық, жағы генетикалық жағындағы жұмыстар енді бірыңғайланды. Оның қорытындылары өте жақсы. Біз ойлағандай сол жағы ескерткіштердің бәрі сол дәуірге, Алтын Орда дәуірін жататын дәлелдедік. Генетикалық сараптамадан өтті Америка мен Жапония елдерінде. Енді соның қорытындысы бойынша бұл жатқан кісілердің бәрі бір-біріне жақын, туыс, сол жағы төре, қазіргі төре ұрпақтарына жатады деп 90% сондай мүмкіндікпен дәлелдеп отырмыз. Болған ананың жанынан 13-14 ғасырға тән жәдігер алтын тостаған табылды. Қошқар мүйізді ыдыстың түбінде қызғалдақ бедерленген. Аяқ киім ұзындығы 30 сантиметр болатын пышақ, айна сынықтары, ер тоқым қалдығы бар. Тарихта толықтай қалпына келтірілген алғашқы бас киімде болған анаға тиесілі. Тура түп нұсқадағыдай. Жалпы қазба жұмыстары кезінде 10-нан аса құнды жәдігер табылған. Археологтарды тәнтеткені мына жібек шапан. Жаңғыртпаның құндылығы оның шапанында деп айтсақ болады. Себебі бұндай шапандар Алтын Орда дәуіріне тиесілі. Қазақстанда әлі зерттелген немесе біріншіден, екіншіден болған ана деген адамның тарихта оның Жошы ханның қызы екен деп айтылады. Демек бұл адамның сол хан әулетінің айналасындағы адамдар екеніне тағы да біз бір болжам жасай аламыз. Зерттеу жұмысына қазақстандық қана емес шетелдік ғалымдар да қатысты. Олар бір ауыздан кесенедегі дүниелердің бәрі ханшаға тиесілі болғанын айтады. Жалпы қазба жұмыстары пандемия кезеңімен қосалғанда 3 жылға жалғасқан. Оның нәтижесі Алтын Орданың ашылмаған сыры көп екенін айғақтады. Мерей Мұратханқызы, Ардақ Асылханұлы, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24.